Көмірдің бастапқы бағасы 7800 теңге деп белгіленгенімен, еліміздің кейбір өңірінде 25-30 мың теңгеден сатылып жатыр. Бұл туралы халық қалаулысы Ерлан Саиров депутаттық сауалында мәлімдеді. Қазақстанның бірнеше аймағында әлі көгілдір отынның жоқ екенін ескерген мәжілісмен бұл мәселенің өзектілігін жеткізуге тырысты. Бұл ауылдағы ағайынның қалтасы мүлдем көтермейтін баға. Осы қып-қызыл бағаға көмірдің өзі тапшы. Қақаған қыста азаматтар ақшасын төлеп қойып, көмірді тосуға мәжбүр. Көмірдің қымбаттығынан оны сатып алу үшін банкіден несие алып жатырмыз деген хабар ошарда жетуде. Баға шарықтап тұрғанымен әлі де көмір жетіспеушілігі байқалады. Осылай деген депутат оған вагондардың тапшылығы себеп дейді. Әрі ортадағы делдалдардың да әсері бар. Себебі көмір разрезден сату нүктесіне 6 күнде емес, 16 күнде жеткізіліп отыр. Осылайша түпкі тұтынушы үшін баға бастапқыдан 3-4 есе өседі. Бүгінгі күні тұтынушыға көмірді жеткізу және сату тізбегінде шамамен 10-ға тарта буын қалыптасқан. Олар көмір өндіру разрезі, темір жолмен жөнелтуге арналған тиеу пункттері, темір жол арқылы тасымалдау, темір жол тұйықтарында қабылдау терминалдары, көмірді тұтынушыға жеткізетін пункттер. Осы кезеңдердің барлығында әркім өз пайдасын қымқыруға тырысады. Осыған байланысты баға қымбаттай береді. Халық қалаулысы ауыл жұрты үшін нормативті көмір қорын дайындауды, оның бағасы қалыптасқанда ашықтықты қамтамасыз етуді және вагон санын көбейтуді ұсынды. Сондай-ақ мәжіліс отырысында депутаттар сенат қайтарған 3 жылдық бюджетке келісім білдірді. Бұған дейін жоғары палата оған жүздеген өзгеріс енгізген еді. Сенат 107 өзгеріс енгізген. Осы түзетулер 2022-2024 жылдарға арналған республикалық бюджеттің негізгі параметрлерін өзгертпейді. Үкімет резервін қайта бөлу есебінен республикалық бюджеттің шығыстары 2022 жылы 64,5 миллиард теңгеге, 2023 жылы 15,1 миллиард теңгеге, ал 2024 жылда 6,4 миллиард теңгеге ұлғайтылып отыр. Әдеттегідей 3 жылдық бюджет шығыстарының басым бөлігі, яғни 26,7 триллион теңге әлеуметтік салаға тиесілі болды. Соның ішінде 2022 жылға 8 триллион теңге. Ол биылғы жылдан 643 миллиард теңгеге артық. 2024 жылға дейін тағы 10%-ке ұлғаяды деп жоспарлануда.